Бүгін Ақордада мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевқа шетел елшілерінің сенім грамоталарын тапсыру рәсімі өтті. Жаңадан дипломатиялық қызметке кіріскен Қытай, Испания, Израиль, Словак және Еуроодақтың өкілдері екіжақты әріптестікті нығайту жолындағы алғашқы қадамдарын жасады. Президент Мырза, сізге Еуропалық кеңес президенті мен Еуропалық комиссия президенті атынан сенім грамотасын тапсыру Елбасы елшілердің жұмысына сәттілік тілеп, мемлекет аралық байланысты одан әрі дамытуға шақырды. Сондай ақ тәуелсіздік жылдары жүзеге асырылған және қолға алынған жаңа реформаларға тоқталып, көп векторлы саясаттың артықшылықтарына тоқталды. Әсіресе мемлекет аралық сенім шараларының маңыздылығы атап өтілді. Жалпы еліміз Қытай, Испания, Израиль, Словак және Еуроодақ елдерінің қай-қайсымен де жан-жақты әріптестік орнатқан. Мәселен, шығыстағы көрші мемлекет сауда және экономикалық саладағы ең ірі серіктестердің бірі. Қазір Қазақ-Қытай үкіметі Нұрлы жол және Жібек жолының экономикалық белдеуі бағдарламалар аясында өзара үндестік тауып, бірлескен жобаларды нәтижелі жүзеге асырып келеді. Сонымен қатар Еуроодақпен орнатылған дипломатиялық байланыстың нәтижесі де зор. Сіздердің қызметтеріңіз ел дамуының маңызды кезеңімен тұспа-тұс келіп отыр. Стратегиялық бағытымыз Қазақстанды әлемнің озық дамыған 30 елінің қатарына қосу. Осыған орай қажетті бағдарламалар қабылдап, кешенді реформалар жүзеге асырып келеміз. Былтыр Қазақстан экономикасының өсімі 4%-ке жетіп, әлемдік орта көрсеткіштен асты. Тәуелсіздік жылдары елімізде шетелден тартылған тікелей инвестицияның жалпы көлемі 300 миллиард долларға жетті. Дүниежүзілік банктің Doing Business рейтингі бойынша Қазақстан 190 ел арасында 36-шы орынға ие болды. Бүгінгі заманауи әлемнің қауіпті әрі құбылмалы жағдайға тап болғаны өкінішті. Жақында Нью-Йоркте өткен Біріккен Ұлттар Ұйымы бас ассамблеясының кезекті сессиясында кейбір елдер арасында сенім дағдарысының одан әрі өрши түскені анық байқалды. Өзара сенім орнық таппаса, дағдарысқа қарсы кез келген іс-қимылдың оң нәтижесі болмайтынын мен әрдайым айтып келемін. Қазақстан осы процесске бей-жай қарап отырған жоқ. Біз сыртқы саяси стратегиямызда көп векторлық бағытты теңгерімді әрі белсенді ұстанымды басшылыққа алып отырмыз. Сондай-ақ халықаралық сенім шараларын нығайту үстіне Біріккен Ұлттар Ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшесі ретінде өз үлесімізді қосып келеміз. Айта кетейік, елордада алдағы күндері өтетін ауқымды халықаралық шараларға осы мемлекеттерден ресми делегациялар келеді. Соның бірі шекаралық су арналары мен халықаралық көлдерді қорғау және пайдалану туралы конвенцияның сессиясы. Енді бірі дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы мен ЮНИСЕФтің алғашқы медициналық санитарлық көмек жөніндегі жаһандық конференциясы. Биылғы маусымда Қытайға жасаған мемлекеттік сапарым және соның барысында қол жеткізілген уағдаластықтар екіжақты қатынастардың деңгейі жоғары екенін тағы да көрсетеді. Қазіргі кезде екі елдің үкіметтері өзара келісімдерді жүзеге асыру үшін белсенді жұмыс атқарып жүр. Қазір басты міндетіміз 2015 жылы қол қойылған Қазақстан мен Еуроодақ арасындағы кеңейтілген әріптестік пен ынтымақтастық туралы келісімді қолданысқа енгізу. Сондай-ақ Брюссельдің Орталық Азия елдеріне қатысты жаңа стратегиясын әзірлеуге күш жұмылдыру. Бұған қоса Қазақстан мен Еуроодақ арасындағы визалық рәсімді жеңілдету мәселесі лайықты шешім табады деп сенеміз. Испания одағының стратегиялық әріптесіміздің бірі. 2017 жыл маусым айында ұлы мәртебелі Испания королі 6-шы Филиппенің Астанаға алғашқы ресми сапарымен келген және Экспо 2017 халықаралық көрмесінің ашылуына қатынасқаны есімізде. 16 жылы Израиль премьер-министрі Биньямин Нетаньяху Мырзаның Астанаға ресми сапары және соның барысында өткен бизнес-форум өзара ықпалдастығымыздың аясын кеңейтуге тың серпін берді. Ширек ғасыр ішінде Қазақстан мен Словакия арасында ынтымақтастық екіжақты форматта әрі халықаралық ұйымдар аясында нығая түсті. Сауда экономикалық байланыстардың артуына
экономикаларына ғылыми техниканың ынтымақтастығын жөніндегі үкіметаралық комиссияның белсенді қызметі де септігін тигізіп отыр. Я обратил внимание, что в своем послании президент Қазақстан президенті жақында жариялаған жолдауында Қытаймен жан-жақты әріптестікке баса мән берді. Бір жол, бір белдеу және нұрлы жол бастамаларының бір мақсат, бір мүддені көздейтін тұстарына тоқталды. Бұл уақытта Қазақстан көптеген жетістіктерге жетті. Мәселен, Қорғас құрғақ портының заманауи инфрақұрылымдық әлеуеті зор. Қазақстан своей стороны играет всё большую роль. Қазақ елі аймақтық және халықаралық қауіпсіздікті сақтауда маңызды рөл атқарады. Сирия дағдарысы мен Иран ядролық бағдарламасына қатысты мәселелерді шешуге белсенді атсалысып келеді. Бұл бағытта Еуроодақ пен Қазақстанның мүддесі бір, мақсат ортақ. Между нашими странами и народами дружба. Қазақстан мен Израиль арасындағы достық қарым-қатынас бұрыннан бар. Өткен ғасырдан бері осында көшіп келген еврей ұлтының өкілдері тату-тәтті тіршілік етеді. Қос мемлекет инновация, денсаулық сақтау және білім салаларында берік ынтымақтастық орнатқан.